12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, алаш жұрты, қайырлы таң, әулие талаптар. Рауан бағдарламасы әдеттегідей өздеріңізге жол тартқалы отыр. Жағдайларыңыз қалай? Әдеттегідей Рауан бағдарламасы өздеріңізге бір жарым сағат бойы қызмет атқаратын болады. Танымды деректер, қызықты ақпараттар және де өзекті мәселелер көтерілетініне біз сендіміз. Я қадірменді көрермендер, бүгінгі эфирдің басын жағымды жаңалықтармен бастағым келіп отыр. Оның бірін айта кететін болсақ, біздің жанымызды іргелес жатқан 180 км қашықтықта шақырымды жатқан Шымкенттік Ордабасы командасы Қазақстан Премьер Лигасының аяқталуына 2 тур қалғанда досрочный дейміз ғой, мерзімінен бұрын чемпион атанып, оңтүстік өңірдің ел мерейін үстемдетіп отыр. Осылайша Астана мен Қайратты үнемі чемпион болып келген Астананың гегемониясын тоқтатқан болатын. Александр Сиднев шәкірттері Қазақстан Премьер Лигасының 25-ші турға аясында Шахтерді 3-1 есебімен тізе бүктіріп, осылай аталмыш чемпиондық тондығы қол жеткізген болатын. Әрине, біздің қуануымызға себеп бар, өйткені оңтүстік Ордабасы ұжымында біздің өзіміздің жерлестеріміз Мұхамеджан Сейсен мен Бауыржан Исламхандар өнер көрсетеді. Исламханға әрине алматылық Қайратта 7 рет осылай чемпиондық жорықпен, осылайша Қазақстан чемпионы болуға жорық жасаған болатын. Өкінішке орай жетеуінде де 2-ші орын алған отандасымыз 30 жасында орда бұзып, Ордабасымен бірге Қазақстан Премьер Лигасының чемпионы атанып отыр. Бауыржан Исламханға және жерлесіміз Мұхамеджан Сейсенге осындай бір керемет жетістіктеріне жеткені үшін әрине құттықтап қоямыз. Ордабасы ұжымында ұжымының жеңісін алдағы уақытта біздің Тараз футбол клубымызға, таланттар ордасына да нәсіп етсін деген өзіміздің тілегімізде бар. Осы орайда біздің осы облыстың әкімшілігіне осы жаңадан келген Ербол Қарашөкеевке біздің Тараз футбол клубының әулиеата фанс сектор дейміз ғой, жалпы фанаттық белсенділері осы біздің Тараз футбол клубының бірқатар мәселелерін шешуге облыс әкімінің араластыру керек деп өздерінің пікірлерін білдірген екен. Олар осы облыс әкімінен арнайы қаржыландыру арқылы алдыңғы кездегі қарыздардан құтылу арқылы футболшылар мен жалпы басқа да персоналдың алдындағы берешекті құтылу арқылы біздің Қазақстан Тараз футбол клубы қайтадан Премьер Лигаға оралады деген өздерінің ойлары да бар екен. Онымен қоса олардың ең басты мақсаты талай футболшылар шыққан Дмитрий Агай, Сейділда Байшақов, Ғани Қайназаров және басқа да осындай біздің даңқты Сейдахмет, Еркебұлан Сейдахмет секілді даңқты футболшылар шыққан өңірде осындай Қайрат секілді мықты алпауыт академия салу жайында да өздерінің ойларын білдірген екен. Әрине біз Қазақстан Премьер Лигасында чемпион болмадық деп айтуға келмес. Біз 1999 жылдары Вахит Масудов бастаған команда Ғани Қайназаров, Нұркен Мазбаев секілді осындай даңқты футболшылардың арқасында Қазақстан Премьер Лигасының чемпионы атанған болатынбыз. Бірақ та ол кезде мен болмадым деп айтып қойын. Сондықтан да 21-ші ғасырда да біздің Тараздың чемпион болғаны артықтық етпейді. Бірақ та бір өкініштісі, құрметті көрермендер, сол Шахтерға қарсы Ордабасының капитаны біздің тірекшіміз, біздің мақтанышымыз Асхат Тағыберген өкінішке орай табан сүйегін сындырып ап, алдағы Ордабасының Тобылға қарсы кездесуін, Қазақстанның Словения мен Сан-Мариноға қарсы кездесулерін өткізіп алатын болады. Бұл әрине біздің құрама үшін ауыр соққы болып отыр. Алға сүйреген біздің жартылай қорғаушыларымыздың шебін енді кім толтырады, кім орнын басады деген сұрақты тікелей Магомед Алиевке жолдайтын боламыз алдағы уақыттарда. Аңсаған Евроға бізге жетуге сәл қалды. Ол үшін біз алдыңғы 9-ші тур матчында Сан-Мариноны ұтып, ал келесі параллелді матчта Дания осылай Словениямен ұтылып қалуының арқасында біз арғай тағы Словениямен ұту арқасында осылайша плей-офф бәсекесіне жолдама аламыз. Евро Германия күт бізді деген өзіміздің пікірлеріміз бар. Егер де осы Евро іріктеуіне мүмкіндік ала алмаған кезде біз арғарай осы құрамамен бірге Ұлттар Лигасының плей-офф кезеңінде
Грекияға мен плей-офф сатысын ойнату арқылы Германияға жолдаманы ойната аламын. Сондықтан да біздің жігіттерді әлі де Германияның Еуропаның басты бәсекесінде көреміз деген ойымыз зор. Әрине, біздің қазақ футболы жасай берсін, соңғы кездер өте жақсы дамып келатыр. Ұлт пен ұлысты біріктірген біздің қазақ футболы соңында осылайша 30 мың адамды құрайтын Астана аренаны бірге жинатқызып, иық тіресе жанкүйер болған азаматтардың барлығына ұлтшылдықты оятатын атамекен әнін орындатып жүрген біздің ел құрамасының осындай лайықты жеңістері көп болды. Талай соғыстан қазақты аман алып шыққан сәйгүлік пен қазақтың байланысы нығая берсін деген ниетпен Рауан бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Бүгінгі күннің тақырыбын құрметті көрермендер, біз елдік пен теңдіктің мерекесі деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, біздің WhatsApp нөміріміз осы алдағы 1,5 сағат бойынша сіздер үшін қызмет атқаратын болады. Біздің WhatsApp нөміріміз 8705-440-1361. Белсенді болыңыздар. Сіздердің белсенділіктеріңіз біз үшін арқашанда маңызды. Иә, қазақ қатаң заманнан бері өзі той-тойлап, әр күн мерекеге балаған ұлттардың бірі. Соның мысалы дәйегіне айта кететін болсақ, бір қазанның өзінде бізде қаншама мерекелер жоспарланған. Соның біреуін айта кететін болсақ, бірінші қазанның өзінде де бізде жалпы жалғыз қалған қарияларымызды ұлықтау үшін төрге отырғызып, бата алатын қарияларымызды ұлықтау үшін бізде бірінші қазан өзі қарттар күні деп бекітілген болатын. Ол кезде біздің жас балбөбектеріміз, еріктілеріміз барлығы барып, қарттар үйіне барып, өзіміздің еңкейген азаматтарымыздың көңілдерін көтеру осы біздің нақты жоспарда екенін айтып өткенімізде абзал. Одан кейін 6 қазан күні бізде қорғаныс өнеркәсібінің жалпы мейрамында аталып өтіледі екен. Ол мейрамда әрине маңызы зор, себебі біздің армиямыздың басқа да құтқару салаларының барлығында техникаларын ұйымдастырып жатқан біздің отандық зауыттарды жетерлігін айтып өткенім үшін олардың да еңбектері еленгені дұрыс. Одан кейін айта кететін болсақ, 16 қазан күні қазақ негізі жерде нан жатса үстіне көтеріп қойып, жалпы нанды ұлықтаған халықтардың біріміз. Жалпы қандай кішкентай балалардан да сұрасаңыздар да, жерде жатса нан қоқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, теріп алып қастерлеп торғайларға тастаңдар деген қағидат қалыптасқан халық. 16 қазан күні өзіміздің президент Қасым Жомарт Тоқаевтың осындай бір бұйрығымен бекітпелерінің арқасында біздің 16 қазан өзіміздің ұлттық мереке ретінде нан мерекесін алып отырмыз. Иә, бұл естімеген елде көп демекші, менің өзімде осы эфирге сіздерге айтпастан бұрын осындай мейрам бар екенін алғаш рет естіп отырғанымда бар. Одан кейін айта кететін болсақ, енді бүгінгі тақырыбымыз енді өздеріңізге көрініп отқандай елдік пен теңдіктің мерекесі деп алып отырмыз. Осы республика күніне орай аталған тақырып бойынша негізі өте белсенді ойлар білдіру керек. Біз жалпы қазақ болып қалыптаспағанға дейін, өзіміздің тәуелсіздігімізді алмағанға дейін 1990 жылдың 25 қарашасында біздің егемендік декларациямызда өзіміздің егемен ел болып, тәуелсіз ел болып қалыптасуымызда басқа да бір заңда ниеттерді, талаптарды қабылдаған болатын. Сол заң талаптарының арасында бізде басқа да ұлыс өкілдерінің салт-дәстүрін нығайту, олармен бірге етене байланыс орнатып, ұлт болашағына деген сенімділігін ояту. Одан тағысы, кез келген мәселеде ешқандай бір мемлекетті араластырбай, өз бетінше тәуелсіз мемлекет ретінде шешім қабылдау біздің де бойымызда осы егемендік декларациясы арқасында қалыптасқан болатын. Иә, қазірде Құдайға шүкір деп қоямыз, біздің еліміз өте қазір қарыштап дамып келатыр. Ел президенті қашанда болсын нық шешіммен өзіндік позициясын білдіріп жатыр. Одан тақсап, біздің шетімізден келген осындай қауіп-қатерлердің барлығы да осындай бір баспен, ақылмен, бәйтпен шешіліп жатқан мәселелер осы біздің еліміздің тірегін, позициясын әлемдік аренада нықтап жатқаны белгілі. Иә, республика күні мен тәуелсіздік күнінің мәнін ашып алатын болсақ, 2022 жылдың Ұлытау облысында өткен құрылтай жиналысында президент Қасым Жомарт Тоқаев 2009 жылға дейін тоқтап қалған осы біздің республика күнін қайта атап өтудің маңыздылығы ұлттық мерекелердің бірі ретінде қалыптастыруды өзіндік тапсырма берген болатын, табыстаған болатын, өз бетінше
Bizim prezidentimizin айтуынша, бұл республика күнін қайта атап өтудің маңызы зор, ол келер ұрпаққа патриотизм мен өзіндік елге деген сүйіспеншілікті дамытады деген өзіндік пікірлерінде айтып, осындай құрылтай жиналысында осындай пікірлерін, осындай заң жүйесін қалыптастырған екен. Содан бері бізде енді биыл екінші рет ұйымдастырылып жатыр. Енді тәуелсіздік мерекесі ол республикалық мемлекеттік дәрежеде жалпы тойланып өтсе, ал республика күні тек ұлттық мерекелер қатарында жалғыз ғана қалыптасқан біздің қаймағы бітпес қазағымның тойлайтын кезі деп айтсақ болады. Бұл енді айта кететін болса, енді басқа да республика күніне орай бірқатар қалаларымыз, бірқатай маңдай алды өңірлеріміз өзіндік жалпы ұйымдастыру шараларын бәрін ұйымдастырып қойған екен. Мәселен айта кететін болсақ, Маңғыстаудың өзінде бір күннің өзінде республика күніне орай 50-ден астам іс-шаралар, спорттық, мәдени, басқа да іс-шаралар өтіп, халықтың келген қауымның, орталық алаңға келген қауымның көңілін көтеру олардың жоспарында бар екен. Одан тағы айта кететін болсақ, жалпы оңтүстік Астанамыз бен елордамыз Астанада республика күніне орай отшашу бола ма деген сұраққа жалпы осы біздің Астана қаласы мен Алматы қаласының әкімдігінің баспасөз мәслихаттары өзіндік жауаптарын берген екен. Мәселен айта кететін болсақ, Астана қаласында өкінішке орай биыл отшашу болмайды. Сол отшашуға кеткен қаражаттың барлығында 200-ден астам спорттық, мәдени, басқа да шараларды ұйымдастыруға, халықтың көңілін көтеруге, тікелей көтеруге сол себепкер болу үшін осы отшашуда болдырмай отқан екен. Ал Алматы қаласында орталық көшелердің бірінде сағат 8:00-де ғаламат отшашу болады деп күтілуде. Сондықтан да Алматыда жүрген біздің, мүмкін Алматыдан көріп отқан құрметті көрермендеріміз болса, республика күніне орталық алаңдарға шығып өздік салют дейміз ғой, отшашуларды көріп өздеріңіздің көңілдеріңізді көтеріп қайтсаңыздар болады. Астана қаласы жалпы соңғы кездері көптеп осындай қатты бір грандиозный дейміз ғой, осындай алапат қылып дүркіретіп тұрып тойлаудан қатты бір алыстап жатқан секілді. Былайша айта кететін болсақ, жалпы жеңіс күні болсын, басқа да болсын, жалпы кішігірім тойлап, жалпы халыққа ғана пайдасы тиер осындай іс-шараларды ұйымдастырып жатқанын көріп отқанымыз бар. Одан тағысы, бізде Астана мен Алматы қалаларында жалпы мыңнан астам осындай еріктілердің көмегімен мыңнан астам көпқабатты үйлердің балкондар дейміз ғой, қылтималарына мыңнан астам осы еліміздің байрағы, тулары ілініп, осы республика күнінде флешмоб ретінде менің елім, менің туым деген челленджді қолдау барысында осындай іс-шараларда өтеді екен. Рауан бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Кезекті мейманымызда өзіміздің алғашқы мейманымызға келіп қалған екен, бірақ оған дейін өзіміздің тақырыбымызды сіздерге айта кетсек, бүгін біз Рауан бағдарламасы елдік пен теңдіктің мерекесі деп тақырыпты алып отыр. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, біздің WhatsApp нөміріміз төменгі титрларда тұр. Ендігі кезекте өзіміздің кезекті мейманымызды таныстырып өтемін. Бүгін бізде қонақта Тараз қаласының құрметті азаматы Жетпісбай Медеуов ағамыз қонақта. Қош келдіңіз. Рахмет айналайын, рахмет шақырғандарыңа. Таңғы түн күйіңіз қалай? Құдайға шүкір, ертең мен таңғы жоқ сағат 4-те тұрып, тахаджуд намазын оқимын, таң намазын оқимын, сағат 4-тен кейін ұйқы жоқ болам. Бәрекелді, тамаша. Тамаша, енді сұхбатымыз көшсек, жалпы құрылыс саласында қанша жыл қызмет атқардыңыз? Бұл салаға келуіңізге не себеп болды? Ой, айналайын, бұл енді менің өмірім осы құрылыспен байланысты. Өйткені Совет үкіметінің кезінде 60-шы жылдардың ортасында бізде екі сабақ оқуды біткеннен кейін екі жыл жұмыс істеп, содан кейін ғана оқу қалатын. Мен сол уақыттарда осы біздің Таразға ең бірінші рет келдім. Жас кезіміз, ол уақытта бағана спортпен айналысамыз. Осы мына Динамоға Мерке ауданының бағана құрама командасы деп облыстық біріншілікке жарысқа келдік. Біздің бағанағы колхоздың бастығы керемет кісі еді. Тембөле мен туған жерім Қазақстан деген колхоз, миллионер колхоз. Барлығымызға барцовка алып берді, киімдер барыңдар деп. Сонда келіп Динамоны көргенде, ойпырай, осындай да үлкен сарай болады екен ау. Келіп мына гостиница Жамбылды көріп, не деген сұмдық, кәдімгі бір басқа бір жерде жүргенде, сонда ойлайтынмын, ойпырай, осында керемет соқты ба, не деген деп, соны сол уақытта пісімді деп, өзі бір кішкентай ғана. Бұл да бір өнер сияқты ғой, композитор сияқты, басқа бір сияқты. Сонымен ай осы құрылысшы болу деген, сол арманменен сол Алматыдағы оқуымды бітірдім де
Келіп, мен осы стройкаға жұмыс істегеніме балам 55-58 жыл болды. Мәссаған. Жарты ғасырдан астам дейді. Иә, жарты ғасыр. 50 жылда ел жаңа дейді ғой. 50 жылда қазақ тегінен тегін айтпайды ғой, оны білесің. Бүйтіп қарап отырсаңыз, біздің тарихымыз Тараз қаласының керемет бір өркендеген уақыты болса уақыты. Керемет уақыт. Енді бір өткен жылда бір неде айтып едім. Ол уақытта сол 180 ме 220 ме сондай ғана халық бар болатын бір жерде. Қазір енді 100% көтерілді. Иә. Мегаполиске айналып барады. Иә, бірінші микрорайон. Ал енді бұның тарихы керемет қой. Мынау біздің Тараздың тарихын біп қарап отырсаңыз, құрылыс деген өзі бір әр бір қалаға барған сайын, қалаға кіргенде құрылысына қарап, мемлекеттің қандай екен, халықтың жағдайы қандай екен, ол жердегі әкімшіліктің азаматтардың қаласын қандай ұстайтын бәрін біліп тұруға болады да. Керемет кемет үйлер болса, тап-таза көшелері болса, гүлденіп тұрса, білесің, мына жерде жағдайы жақсы, халықтың ауыз бірлігі бар деген әңгіме. Мен оны айтып отырғаным, қарағым, мен сол коммунаның хозяйсы дегенде де істедім. Жамбыл Ботстрой деген мекемеде, 3-4 мекемеде сол басшылық қызмет істеп жүрдім. Оны айтып отырғаным, әр уақытта қалаға сән беретін, қаланың зәнін келтіретін архитекторлар. Yeah. Солардың ең бірінші солардың сызбасынан шығады. Ең бірінші. Сонан кейін барып құрушылар біздер кәдімгі біз соғамыз. Ал енді ары қарай көркендетіп алып кету. Ол енді жергілікті бана басшылардың коммуналдық хозяйство олардың ЖКХ-ның қолындағы нәрсе. Әрбір қалаға барған сайын мен ең бірінші қалаға пысымды деп кіргенде кіреберісінен қараймын. Кіргенде көшесін қараймын. Есінен көн бір мына жерде бұл қаланың иесі бар. Бұл қала жақсы қала деген әңгіме. Сондықтан айналайын, бұл өзі құрылыс деген білесің ғой. Мына біздің құрылысшылар да бүйтіп айтады. Мұхаммед Қали балам. Алла Тағала аспан мен жерді жаратты дейді. Қалғанның бәрін құрылыстар жасады. Солай ғой, шындық қой. Шындық. Бұл енді қазіргі тарихты қарап отырсаңыз, Тараз қаласының керемет тарихын мен ойлаймын, әлде болса сол біз жақсы халыққа жеткізе алмай жатқан сияқтымыз. Өйткені мен сол жас кезімде, сенің жасыңдағы кезім ғой, 24-25-мде келіп, мына бізде орталық базар болған. Орталық базар, жабық базар дейді. Сонда республикадағы сол 3-ші ме 4-ші ғана жабық базар. Соны біз қазайық деп жатқан кезде осы бір Тараздағы Айша деген апамыз келіп айтты, қарағым, мына жердегі Тараз қаласының орны ғой баяғы. Сондықтан бірдемке тауып қалсаң, бізге хабар телефонын беріп, соны қазып жатырмыз. Ар жақ бер жағы 25-30 адам экскаваторлар бар жұмыс істеп. Біраз деген жүгіріп келді экскаваторшық, осындай күшін тауып алдым деп. Күш тауып. Енді алып қарасам, керемет анау. Сүртіп-сүртіп, неге қойып қойдым. Тағы біраз деген подсвечник дейді. Сонда бүйтіп қарасам, керамика. Ананың кереметтігі сол тура кеше жасалған сияқты. Жақсы сақталған керемет. Сен оны да қойып қойсын, апай қызым дедім, апай осындай тау, ой айналайын, онда барам деп сөйтті. Екі күннен кейін экскаваторшы жүгіріп келді. Жете медеу жаңа жерде үлкен стена шықты деп. Стена шығып, уже 3-3-70 бұл бинасын. 3-70. Сол барып қарасақ, толщина 60 сантиметрлік здание. Несі, о, бұдай сақтай көр, 1.5 метр тереңдікте бағанағы. Сонын бағанағыны қолменен қаздырып жатты, сонын звондадым ана апайға, апай, мына жерден бір здание несі шықты. Сонда ол кісі жүгіріп келді, бір буквально онда қарақаның қасында болатын несі, қасында бір сотрудницасы бар, келіп, ой айналайын, рахмет, рахмет, деп бағана, енді құрылысты тоқтатыңдар дейді, ойбай апа мен жұмыстан қуып жібереді, мен кеше жақын барып айтуым керек пәленбай қазым деп. Жоқ айналайын, мына қазығы болмайды, мына бір керемет дүние. Сөйтіп тұрғанымызда облыс обком решениесін шығартқызып алып келді. Престанайды строительство деп. Бірігіп көтеріп, кеш жағын планировкама келдім. Бастығым сұрады, қанша қазың деп. Осындай жағдай болды, шынсы қазығым жоқ мұтты болғанағы. Ол кісі енді құрылысшылар сияқты, ой, сен осыны. Ойбай, міне решение облыс обком шығарып келді. Содан не керек, біздің өзіміздің археологтар қазды. Бір керемет кісі бар, есімде түспей отыр, бір біздің Тараздың бір керемет археолог азаматы болған, өте бір білімді кісі. Сол кісі өзінің қасында 3-4 адаммен келіп, қолмен қазды.
Сол вакытта мына монча пайда болду. Монча чыкты. Монча экен акасын оп. Ал энди оны айтып отурган энди курулуш жайында мөңөп отур гой. Ол о тарыхыбыздын канчалык экенин. Содан багана карасак 5 ба 6 ванна, ванна. Ванна кадим. Хаузы. Ия. Жок кадимки биздин дөө ванна жасаган. Известковыйда мана жасаган талшынасы 7-8 см. Астында банагы подогревот өтөтүн дымоход бар. Мына жерден касса, ана ненин асты кызып турат ваннанын. Ваннанын асты. Водопроводдун трубалары бар 60-70 см. Ядымында бир неге. Вода кар жүйөсү бар. Ия, водопровод бар. И канализация труба бар. Ой Алла. Ананы көрүп карасак, ана тас менен өрүп тастаган, ортосунда 70-80 см диаметр не алган кудук. Бағанаға айтты, мына осындай негізі. Өзіңге біздің мамандар келіп, Алматыдан келіп, бәрі айтты, бұл 10-11 ғасырдағы монша. 10-11 ғасырда ванна, водопровод, канализация. Вот мына қандай керемет. Енді ол кісілер сол жерден то ана кісінің атын ұмытып отырған мен Құдай әруағы риза болсын, керемет кісі еді. Сол жерден қыз баланың алтын сырғасын тапты. И сонан кейін таразда шыққан деген теңге. Тараздан шыққан. Сонда бізде монеттің дуыр болған екен. Міне соны, мен айтып отырғаным, мына егемендіктің қадір қасиетін біз білуіміз керек деген әңгіме келтірейін деп отырмын. Сол уақытта Ленинградтың бір үлкен бір ғалымын алып келді. Бір жарым екі айдан кейін. Ана кісі сол мен жасыма келіп қалған 70-80 келіп қалған кісіні көтеріп алып келді бүйтіп. Сонда бүйтіп қаратты, архитектурның сенісі не емейді деді. Архитектурның сенісі. Вы его закройте и плитка поставьте, что здесь 11-11 ғасырдың моншасы болған. Бағанағы жаптық, мынақтан 10 метрге базарды жылжыттық, жылжыбана 40-ға келіп қалған сол зданиені. Сол кейін барып ойлаймын, ойпырай, әй, 10-11 ғасырда монша, еш жағандай монша. Ал енді сонда біздің бағанағы анау совет үкіметінің айналайыны жақсылығы да жамандығы да бар ғой. Сонда біздің тарихымызды жоқ қой. Бұлардың бәрі жалаңаяқ жалаңбас жүрген, мал бағып жүрген халық. Сауатсыз. Сауатсыз деген әңгімеге келтірген дүние екен ғой. Ал енді кейін осыны қазған кезде мен сол жылы қасында тұрамын өзім ар жағында. Келіп мен қараймын ғой. Бір жас жігіт жүрді. Археологтар қазды ғой, бұл 2000 жылдыққа қарай. Сонда бағанағы біз қазып кеткен жердің енді ана базар болған жерде. Көп нәрсені бұзылып кеткен да, бұзылып кеткен. Ал сол уақытта бағанағы канализацияны, қандай несі қан, канализация, ойбай ау, канализация жасау деген, иә, кәр жүз. Сонан кейін мусоропровод жасаған, мына каналдың қасында, мынандай үлкен диаметрі 2 метр, қазған астына арба қойып қойды екен, бағанағы несімен, үстіне келіп мусорларды тастайтын. Мусор тастайтын. Ал енді ондай қазір енді білмеймін, біздің таразда біз баяғыда бір сол 70-ші жылдың ортасында ғой деймін, просто микрорайонда сондай жасаймыз дедік. Бұны мусоропровод үйден шығады, келеді, сондай таси салады астында подвалға деп. Соны біз енді рұқсат алмадық. Жасауын жасадық. Жасауын жасадық, соны жақсылап ананың мусор уақытысында алмай астының бәрі антисанитария болып жасайды. Ал енді оны біздің ата-бабамыз 11-ші жылдар. 11-ші ғасырда. Ол 11-ші ғасырда оның алдында да болған ғой. Мен оны айтып отырғаным, тарихтегі мына құрылысшының бір кереметтігі сол, бұл тарих қой, тарих. Ал енді үлгі қай қалаға бармаңыз, қай мемлекетке бармаңыз, ең бірінші архитектурасына қарайсыз. Ой шіркін ай, ой шіркін ай, үйге бір керемет музыка сияқты ғой бұл кәдімгі. Өзіне елітіп алады ғой. Иә, елітіп алады. Мен сондықтан айналайын, бұл Тараздың тарихы деген керемет. Ал енді біздің тарихтың Тараз қаласы мен ойлаймын, әлде болса дәріптеу керек, әлде болса керемет әшейін ғана емес, бір өне бойы айтып тұратын, мақтан тұтатын қала ғой. 751 жылы білесің, атлық соғысы болған бізде. Мұсылманшылық сол уақытта келген бізге. Мұсылманшылық ол уақытта бізде қарымлықтар деген қалып тұрған, біздің өзіміздің қазақтардың несі ғой, бір бөлек. Сол уақытта осы жерде үлкен соғыс болды, арабтардың келген кезі дейді. 2-3 күн үлкен соғыс болып мынау Талас өзенінде қан боп аққан дейді тарихшылар. Сонда Қытайлар болған ғой, қара қытайлар деген, соларды тырқыратып сонан кейін Қытайдың аяғы басылған екен. Бүйтіп қарап отырсаңыз
Bu endi tarih endi. Onu айтып отырғаным biz endi қазір жақсы заманда өмір сүріп отырмыз, айналайын бала. Жаман жақсы заман. Біз сол заманға ілесе алмай жатқан сияқтымыз. Адамдар. Адамдар ойлау қасиетінен, білім жағынан, басқа бір мәдениет жағынан соған ілесе алмай отырса қазір не деген жақсы заман? Қолынан не келеді? Не істегін келеді? Жұмысың істе. Мүмкіндік көп, иә. Мүмкіндік деген өте. Ал енді ана көрмес түйінді көрмес дейді ғой, жаман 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 жаман. Ой, айналайын жаман дегенде саған біреу істеп бере ме? Иә. Сен жүрдің тұрғынсың. Сол қала сенің бүкіл өмірің өткен жер. Соған неге өзің үлесіңді қоспайсың? Қоспасқа деген. Сондықтан бұл енді қалаларда енді мен жұмыс бар, мен де көп жүремін. Қаланы көп республикада, шетелге де шығып қанақ. Мен мынау сонда байқап отырамын. Тараз қаласының бір керемет сияқты. Тараздың тарихы, сүрінген халқы да бөлек қой. Халқы да бөлек. Бүйтіп қарап отырсаңыз, мына жақта Шымкент, мына жағы өзбек, мына жағы. Ал енді оған қарамай өзінше үркіндіген халық. Иә. Мына Тараздың. Байқайсыз ба? Шымкенттегі ағайындармен біз салыстыруға бола ма? Жоқ, аспан мен жер дейміз біз. Иә. Біз әлі де сол қазақи тірлікпенен әй ертең ертең болмыс келесі аптада бастаймыз деп жүре береміз. Білдіңіз бе? Бір жайбасылық дейді. Сондықтан айналайын бір тарихи дүние бұл үлкен яған. Ал енді халықтың керемет жақсы заман. Мен өзімнің артымда өзің сияқты ұрпақтарға кейбір кезде ойлаймын. Бақытты ұрпақтар, бірақ егемендіктің қадір қасиетін білген жақсы ғой. Сондай жағдай қарағым. Мен сол өмірім стройкамен келе жатқан адаммын. Қазір енді пенсияға шықтым дегенменен, бірақ стройкадан әлі неғана емеспін. Алыстаған емес. Жоқ. Ойбай, балаларым жұмыс істеп жатыр, олардың анау істеп басы өзінде болам. Басқа қалаларға барып, Алматыда бір үйлер соқтығыздық. Енді пенсияға шықтым деп жататын заман емес қой қазір. Иә. Құдайға шүкір, алла тағала қанша уақыт нәсіп береді, алланың аманатын алып жүрміз ғой. Иә. Тірі адам тіршілік істейді былайша. Уақыт келеді, сол уақытта аманатын тапсырып ақырайын ғана жүре береміз. Иә. Сондықтан айналайын мына құрылыс деген өзім ойлаймын өте бір дұрыс таңдаған сияқтымын да өзім еш қателеспегеніңіз иә енді анау сенің бір неңді көріп шықтым қалада жүрген кезде қандай әрбір үйдің қасынан өткен кезде қаланы соққан о қызығы мен шыжығы есіме түседі да сол жерде айқайласып жатқанымыз қырмызы ой біз құрылысшы білесіз ғой иә бірақ соның бәрі өткізіп ана елдер ішіне кірген кезде адамдар квартирасына кіріп жатқан кезде сол уақытта бір рахаттанып қаласың ал қазір қалада немерелерімді алып жолдасшылармен жүрген кезде әрбір қасынан жүрген сайын жүрегім бүлк ете қалады жүрегі шіркін ай қайтадан баяғы немен көз алдыма келіп тұрады оны айтып отырған қала бізде кішкентай қала еді ғой кішкентай ғана қала болатын қаланың өркендеуі сол 61-62 жылдан басталды қатты өркендеу сол уақытта бізге химия келді ғой химия үлкен химия келді енді үлкен біздің локомотив біздің экономиканың алға жылжитын үлкен осы химия ғой құдайдың берген қара тауы бар міне сол уақытта бағанағы зауыттардың бәрі сол уақытта соғылды менің есебім бойынша сол уақытта үш зауытта 48 мың адам жұмыс істейтін тек қана 48 мың адам. Үш зауытта тек қана. Иә, үш зауытта. Дубайында да суперфосфатный, Новожомбойскийде. Ал енді олардың подрядты организация бала шағасын есептеген кезде сонда бұл жердегі химиктер қаласы деп айтатын заңдылық. Өйткені бәрін есептеп жіберсе бала шағасымен бір құрып қойғанда 150-180 мың халық сол химияның жүріп жатқан тірлік. Қаласында. Иә, химияның. Сондықтан айналайын бұл өзі бір керемет не ғой. Оның үстіне басшыларға да байланысты. Қандай басшы болады мынау қойшы жақсы болса қой қоң болады дейді ғой құдайға шүкір сол уақытта бір керемет керемет азаматтар болды керемет бір жан болдың біздің әулие атаның өркендеуіне қазір көз қалып қарап отырсам небір азаматтар небір керемет азаматтар болған енді өткенде бір өзімді де есіме түсіріп едім сол уақытта мынау стадион бар емес пе стадион кішкентай ғана сол 5,5-6 мың адамдық ағаштан соққан енді трибуналар жоқ иә соны барып бектұрғанов хасан шайхы мешітінен ақсақал
ЦК'ға барып, Москва'ға барып, мына осында химиктердің қаласы отыр, химия жазып отыр. Маған ақша беріңіздер деп кабинетің председателіне барып, өзі ақша сұрап алып кеп, осы күнімен түрмен ананы алып тастап, соның басы көзінде жүріп, соғыс бірінші, Құдай екінші. Оны айтып отырғаным, қазір мына мен ардагерлер кеңесінде жүріп, енді айтамын, ай, осы үлкен азаматтардың, еңбегі сіңген азаматтардың атына қойған дұрыс шығар стадионның атын. Өйткені соғысы соқпаса мүмкін қашан соғыл соғылар ғой, бірақ енді уақытысында керемет стадион соғып, қазір 13-14 мың адам, дельфин деген несі бар. Сол уақытта бір үлкен деген халық. Ал енді тарихты бүйтіп қарап отырсам, Жамбыл маған өте тараз, өте ыстық. Өзім сол тарихи жерде тұрамын ғой, өте тұрамын. Бала шағам менен Субота басқа сенсенбі жексен бүгін қыдырып шыққан кезде сол шамамның келгенше балаларыма айтып отырамын, айналайын мына мынандай, мына мынандай. Өйткені тарихты білсең, тарихыңды білсең, сен ұлт жанды боласың. Тіліңде де, дініңе де. Ал енді тарихты білмей әшейін, не қылмасам, онда тәрбие де соғады, сондықтан ғой, айналайын. Сондай жағдай енді. Сен мынау әңгімені бастап кеткенге. Өте қызық әңгіме болды ғой, шынымен де жақсы-жақсы мәселелерді көтеріп жатырсыз. Әсіресе стадионның атын беру жайлы. Қазір де өзі де тұр ғой, мысалы әшейін орталық стадион деп тұр, және сол кісінің атын берсе өте әдемі болатын, жақсы болатын. Ақша жетпей қалды. Соны жасап жатқан кезде мен ол уақытта жас кезім ғой, начальник учаскемін. Соны күнімен түнімен ол жерде екі смен болды жүрдесімен. Осы жерде спорт деген кафе бар болатын. Соған келіп айтты, мынаған тамақ беріп тұр деді, мынаған тамақ беріп тұр, үйге бармаймын. Сол жерде екі сменмен жұмыс істеп, сол уақытта ана кісінің керемет дегені көзіммен көргенін айтып отырмын. Ол кісі бағанағы енді қанша айтқанменен облыстың басшысы ғой, аптасына екі рет үш рет әйтпесе, сен бүгін өзі үй жақын мына жерден келеді, әй, не жетпей жатыр, қалай болып жатыр, мына бірінші футбол ойнағанға дейін бітіріңдер деп бағанағы жұмыс барысымен танысып кетеді. Иә, енді ана кісінің келіп мана дұқ беріп рух беріп кетіру деген ол үлкен нәрсе ғой. Сонда бағанағы ойлаймын, қазір енді ақсақалға шіркін ыңғай, біз ардагерлер, үлкен ардагерлер 14-15 адам хат жазып осы әкімшілікке, кабинге тірлік жасап жатырмыз, бірақ енді бізде сол мына бір тұқымы бюрократия деген бәле бар емес пе? Тегі қиындау, бір екі жыл болды біз шапқылап жүргеніміз ардагерлер. Әлі де шешілмей келе жатырмыз. Әлі де шешілмейді, осындай бүйту керек, сөйту керек, айнайым айналайын ау. 13 жыл басқарыпты ақсақал анау біздің Жамбыл облысын. Сол уақытта Жамбыл облысын өркендеген уақыт сол 70-ші жылы мен 83-ші жылы. 83-ші жылы ең Жамбыл облысы өркендеген кез. Бүкіл химияның да біздің мынау промышленностьтың көзі сол уақытта 13 жыл қайша қалай басқарды. Енді бір басқарып кетті ғой, оны ел мүлік кетуі мүмкін. Ал енді мына кісі сондай керемет не қалдырған адам. Тарихын қарап отырсаң, Бауыржан Момышұлының қоластында қызмет істеген екен. Бауыржан разведканы басқарған адам. Ұлт жарылды қайдан пайда болды дейсіз ғой. Бауыржанның сонда бір әңгімесінде айтады, бір кітабы бар өзінің кітабінде, Қасым Қайсенов деген ақсақал бар емес пе, сол туған құдасы болады. Сол кісі әңгіме сұрап айтты, қасеке осы бәукеңмен қандайсыз деп. Ойбай, бәукең осыдан бір 5-6 күн бұрын келіп кетті, бірақ әбден ашуланып кетті. Не болды? Ай, ол ашуланған емес, баяғыда мен ұрған депті. Ойбай, қалай? Сіз де қалай? Жоқ, мен ол кісінің қол астында разведканы басқарғанмын. Сол уақытта бана кетіп бара жатқан кезде разведка тіл алып келіңдер деп барған кезде командирі біреуін немістер ертерек алып кетті ана өздеріне. Сол қайтып келмей ме, осындай болды командир. Сонда бана бәукең шапалақпен тартып жіберді де, не ананы тауып келіңдер басшыларымды, әйтпесе сонымен неғыңдар деп. Міне ол бәукең мені ұрысқан емес, мені өстіп боқ не ұрған де деп. Міне оны айтып отырғаным тарихи сабақтастық дейді ғой. Тарихи сабақтастық. Жақсы адамдарды, жақсы кісілердің қасында жүріп, олардың сөзін тыңдап істін көріп отырсаң, адам еліктеп өседі ғой. Адам еліктеп өседі. Сондықтан айтады қазақта, жақсының қасында жүрсең абыройың асады, еңі жетесің деп. Міне сондай керемет адамдар, тарихи дүние, мұны бастап жібердік, айналайын. Сондай міне біздің Тараз жайында. Тараз жайында ойбай, естеліктер, мен бір кішкене бір естеліктер жазып жатырмын.
Onda koyma, tır kışkentay olsa da özüm... Ülesimde olsam da. Estigenimde mes, körgönümde. Körgönümde. İtken benim Trestin Upralayışı olup istedim aşırı kurusta. Bayrılık öz aldımda koy. Kay köşen, kay köşeden yuva batkan, kanday istey batkan, kanday boğuş et, yazdık hazır. Kanday deyipte. İyi, alende kazır, kudayga şükür. Kanday kerimet kala. Bir kurortta kala siyaktağı bizde. Bitip karı batsın. Жылдан жылға бір ғимарат салынып отыр ғой. Иә, жоқ, ай деме, ай деме. И халықтың мәдениеті өсіп отыр, оны байқап отырсың. Халықтың баяғыда емес, қазір халық мәдениеті, жастарымыз да мәдениетті. Оны енді ей көру. Қалай көрмейсің? Көріп жүрсің ғой. Мен енді үлкен баламдай жасқа келгеннен кейін кішкене советтің адамымын ғой мен енді. Оны бізді советтің шалашалдары дейді. Сол намазға барамын. Сол уақытта байқаймын. Мен сияқты советтің шалдарынан бір 10-15 адам қана келеді. Ана қалалық мешітке. Орталыққа. Иә. Жастар. 99. 800, 1200 адам келеді. Сонда оны айтып отырған, кенді қазір мына дінді бүйтпеу керек деген бұздырып отыр. Жоқ, ондай емес. Біздің өзіміздің ата-бабамыздың жолы бар керемет. Ана балалар мешітке кірген кезде ассалому алейкум деп сәлемдесіп жатады. Бүйтіп. Өтіңіз, келіңіз. Соларды көріп өлеме, Құдай Алла Тағала, иман дұрпақ, иман дұрпақ. Әлі ана бұрылған сақал биткен ана дейді, вақай бес ана дейді, олардың өзіне шығар, а бірақ өзіміздің ата-бабамыздан баяғы ұрпақтан келе жатқан нәрсе. Міне, дин бір-бірімен сабақтастық. Соған қарап өлеме, а Құдай қаласа, жақсы азаматтар өсіп жатыр екен ғой. Болашағымызға Алла құйын. Енді ең қызығы сол еліміз аман, жұртымыз тыныш болса. Bizim yazımızda Muhammed Kali balam bizim qariyalar qanday biz qazaqtın özü pil jaqsı qoyuz. Aytıp oturat. Ey osı bala şağamının aldında aman esen ketüge Allah nasip et deydi. Ölüm tilegende. Sonaymız be. Ha osı balalarım aman esen deydi. Bu sonday jaqsı kelgenden keyin men de özüm qalada jürgen kezde qıdıray balalardı. Jaqsı balalardı görsem qız balalardı görsem өзімнен өзім мәздеп отырамын шіркін ой шіркін қазақтың балалары азаматтары осындай болса екен ал енді ашық шашық бірдеңке бірдеңке болып жүргеніміз қап қабайы мынаны ойпырай бұл бала бұл жерде кінәлауға болмайды оны ана әке шешесі үлкендер үлкендер оны мына айтып отырғаны мына қазақтың керемет қазақтың бір философиясын байқап отырсаң мұхаммед қали Мен деген Европаның мықты философтарының айтқан сөзін біздің ауылдың әрбір шалы айтқан, жақсы білесің ғой. Қазақтың сөзі дегенін керемет. Өте. Сонда айтады, мынау шалдарды, шалдарға алдыға қарап өседі ғой. Енді шалдарың банағы ләйліп аузына келген сөйлеп жүрсе, арақ шарабын ішіп жүрсе, бірдеңке қылып сандалып жүретін болса, ей, қарап өседі ғой. Сондықтан қазақта айтады, атан түйе ойнақтаса, жұт болады дейді. Сондықтан мына қария адамдар, қария адам 40 жастан кейін уже ел ақырын-ақырын өзінің орнын білу керек қой. Жас кезінде жастай болып жүр, балалай болып жүр, жігіт кезінде жігіттей болып жүр. Жасыңа қарап кішкене тоқтау керек. Ал енді ойбай мен әлі жастығым келіп тұрмын мына шапқылап жүрген азаматтарды. Ол енді әрине көзге де ерсі көрінеді ғой оның барлығы. Сондықтан Құдайға шүкір ел аман жұрт тыныш деп соны біздің сол аман есен деген халықтың аман есен деген еліміздің тыныштығын тілеп отырған жағдай қарағым. Бәрекелді. Мен саған бір неменің барлығын айтып тастадым. Тамаша, өте қызық болды. Иә, бірақ өкінішке орай сізбен сұхбаттаса беретін едім. Өкінішке орай бізде уақытыңыз болмағандықтан. Енді осы тікелей эфирді пайдаланып, енді өзіңіздің ағалық ақылыңыз бар шығар. Мүмкін Тараз жұртына айтар бір ізгі тілектеріңіз. Республика күнінен мүмкін құттықтап өтетін тілектеріңіз болса, осы эфир қандай болады? Егемендік біз енді ойлаймын шіркін ай біз әлі де болса осының қадір қасиетінен түсініп жатқан жоқ сияқтымыз егеменді ел болдық өзіміздің ұранымыз бар өзіміздің байрағымыз бар ал енді дүние жүзінде қанша ел бар 15-20 миллион не елі жоқ өзінің отаны жоқ ал енді қазір мынандай жағдайда Құдайға шүкір бұл үлкен бір қасиетті күн қасиетті күн біздің ата-бабамыздың біз 300 жылдай егемендікте бодандықта болған халықпыз ғой сондықтан қазіргі мынау құда қала бүгінгі
тур декларацияга кол койгон күнү 25 күн. Эң биринчи декларация кол коюу биздин эгемендигибизге. Сонтан айналайын балам энди казыр келди бир акылдуу акыл айтатын эмес. Биздики тек гана Алладан тилеп тилеу. Биздин элимиз аман, журтумуз тынч болуп. Осы эгемендигибиздин аркасында осуну ары карай эстафетаны алгандай урпага алып кетсе Аллах кылып. Аракетсе 15-20 жылдын төңөрөгүндө керемет жаксы буун келет, таза буун, өзүнүн сыяктуу жаштар келет. Сол убакта өркөндөгөн үлкөн эл болсо дейм. Элибизге амандык, тынчтык тилейм. Алла Тагала сол пейилибизди алмасын. Казакы пейилибиз деп Аллага сонун элем. Ал энди өзүңө мына көрүп отурган бауырларыма, агайын тусканыма тилейтинем. Аллах жаксылыгын берсин. Елимиз аман, журтумуз тынч болуп, Алла Тагаланын ошо урпактарыбыздын өсүп өнгөнүн тилейм айналайын. Сол мен айтканыңызга өзүңүзгө да көп-көп рахмат. Рахмат болуп келдиңиз. Рахмат айналайын. Сиз менен керемет сухбат болду. Аларыбыз көп болду. Ошо биздин көп деп билмей жүргөн. Мен өзүм да Таразда бир жылдык тургун болсом да мындай тарыхты билмеген экен. Өзүңүз аркылуу билип отурум. Рахмат. Энди алдагы убакта бир китапча жазып жатырмыз дедиңиз го. Ие десилген балдарыма деген аңгеме бул. Балдар моны азыр китаптан жанагын мен китап керек дейсиз. Мен бирөстө тарыхый дүйнөлөрдү. Тарыхый дүйнөлөрдү. Кийбир болсо бир керексе. Керек болот го. Кызык жерлерин дейсиз. Тарых, тарых го бул тарых. Азыр биз күндөлүктө энди күндөлүк бәрин кетип калуу мүмкүн болсондон. Өтөрө кишкене кандай болсо да санасына тамшы болсун деген аңгеме го. Сондай жагдай айналайын. Кудай жаксылыгын берсин. Мына керемет дүйнөнүн басында отурсуңдар. Көп нерсе ошо силерге байланыштуу. Эткен силер эч кимден сурамайсыздар, ар ким үйүнүн төрүндө турсуздар. Төрүндө отурсуздар. Сиздин айткан сөзүңүздү 10 адамдын 9 тыңдайт. Китепти окумага мен сондан айналайын. Колдорумда үлкөн каруу бар. Калктын сана сезимин жүрөгүн уютуп, бана рухий кадимги духун көтөрөтүн үлкөн мекеме касиетти. Ал энди журналист деген ул ойлойм. Бул калктын адамы. Журналист деген ул бүтүп кадимги балдар сыякты. Кай жерден жаксылыгын алып, жаксылыкты жеткизүүгө баары жарышып жүргөн. Сондуктан эң алайын силерге творчестволук үлкөн жемиш тилейм. Алла Тагала элимиз аман жаксы. Осындай кызматтарыңны ар убакта жаксы-жаксы бир керемет түштүмдү маселени көрүүгө Алла насип этсин. Биз со сендердин тилөөлөрүн тилейбиз тек гана. Башка тилерибиз жок дейсиз. Арийне. Баракелде, рахмат. Қазақстан Республикасы егемендік алғаннан бері ғылымға, білімге аса қатты көңіл бөліп жатыр. Соның дәлелі біздің университетімізде ғылыми жұмыспен айналысатын студенттер емін-еркін лабораторияларда жұмыс жасап жатыр. Және де біз қазіргі таңда осындай көптеген ғылыми проект, ғылыми жобаларға, жарысқа біздің университетіміздің атынан көптеген студенттер қатысып жатыр. Соның дәлелі біз кеше күні ғана Астана қаласында өткен Казэнерджи Шелл компаниясы ұйымдастыруымен өткен жарысқа қатысып бірінші орын алдық. Бұл проекттің жобаның өзектілігі осы аса канализациясы 2021 жылдан бері ірі жобалардың бірі болып табылады. Сол себепті біздің техникамыздың өзектілігі мен қажеттілігі өте жоғары. Осы мемлекеттен берілген мүмкіндік арқасында біз өзіміз ойлап шығарған ғылыми жобамыздың негізгі мақсаты бұл өзімізден шығатын Қазақстанның агро қалдықтарды өңдеп, активтендірілген көміртегі шығаратын зауыт жоқ. Біз мақта қауызын алып, оны өндіріп, өзіміз активтендірілген көміртегі шығарған болатынбыз. Қазэнерджи және Шелл компаниялары ұйымдастырған Student Energy Challenge байқауының 7-ші маусымына жалпы Қазақстан бойынша 90 команда қатысты. Соның 15-і финалға өткен болатын. 4-ші және 6-шы қазан аралығында Астана қаласына барып, өзіміздің жобамызды ұсынып қайттық. Ең жоғарғы балл көрсетіп, 5000 долларлық призді ұтып қайтқан болатынбыз. Бұл біз үшін үлкен мүмкіндік болды. Өмірімізге бір опыт деп айтсақ болады. Бұдан біз бұдан ары тоқтай қалмаймыз, әрі дамитын боламыз. Өзіміздің түрлі проекттерді, сонымен қатар барлық мәселені қамтитын түрлі жобалар қарастыратын боламыз. Осы жоба барысында біздің қарсыластарымыздың мықты екеніне көзіміз жетті. Қазақстанымыздың білімінің қарыштап дамығанына өте үлкен көзіміз жетіп отыр.
Яғни біз осы жобаны жеңіп барысында жақындаған әкімнің қабылдауында болған болатынбыз. Университетке де жеткізетін алғысымыз өте үлкен. Осыны мүмкіндік беріп отырғанына. Және де біз тек қана осы бакалавриат мамандығымен тоқтамай ғана, ары қарай магистратурада осындай Қазақстанның өте үлкен мәселелерін шешу барысында өзіміздің барлық мүмкіндіктерімізді жасаймыз деген ойымыз бар. Қазақстан болашағы зор, әлеуетті мықты мемлекеттердің бірі. Еліміздің ғылым мен білімі әлемдік деңгейде қарыштап дами берсін. Абыройымызды асқақтататын, туымызды көкке желбірететін жастарымыз көп болсын. Республика күні құтты болсын. Рухы еркін халық қана ұлы істерді атқарады деген елбасымыздың сөзі осы жастарға қарап айтылған секілді. Осындай жастарымыз кемел келешектің кепілі ретінде өзіміз нық сеніммен айталамыз. Рауан бағдарламасы бүгінгі күннің тақырыбын осындай осы төменгі титрдағыдай керемет бір тақырыпты алып отыр. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін деген азаматтар бізге қоңырауларында шалып жатқан екен. Сол кезекті кезекті өзіміздің көрермендеріміз қоңырауын қабыл алсақ. Шүрді қайырлы таң бағдарламасы отырақтың үшісі мен жерба елдерге бойы құмылдыған Бекмұрат. Қайырлы таң. Жақсы ма? Ассалаумағалейкум. Жақсы өзіңізді? Жақсы. Дүйсенбі күндеріңізге сәттілік тілеймін, шығармашылық табыс тілеймін сіздерге. Мынау келе жатқан мереке елдік пен теңдіктің мерекесі, ұлттық мереке, республика күні құтты болсын. Осы мерекемен 19 миллион 944 мың халқымды, оның ішінде Жамбыл облысының Мойынқұм ауданының жұртшылығын осы мерекемен құттықтап, әр отбасына зор денсаулық, бақыт, жақсылық тілеймін. Қазақ елінің даңқы атып, мерейі үстем болсын. Қазақстанның дәулеті тасай берсін, дұшпаны қырдан үркіп қаша берсін. Әкеппен арнамы серік болып, Құдайым ел маңдайын аша берсін дегім келеді енді. Тамаша. Үлкен жетістіктерге жете берейік, жақсылықтар көбейе берсін. Иә, рахмет. Біздің құрметті әрі белсенді көрерменіміз Бекмұрат атамызға да өзінің деніне саулық, бүгінгі күніне сәттілік, алдағы республика күні мейрамын тамашалап, өзіндік лайықты деңгейде атап өтуіне өзіміздің тілектеріміз де бар. Иә, қадірменді көрермендер, бағана айтып өттік. Енді мен өзім спорт саласының журналистикасын таңдағандықтан, енді Таразда өкінішке орай спорт журналистер қалыптаспағандықтан, енді диплом алысымен Астанаға қарай, елордамызға қарай жол тартамын деген ниетім бар еді. Бірақ та кейде ойланып отырып, осындай өзімнің жылы әрі шырайлы халқы бар Тараз халқым, өзімнің туып өскен жастық шағым өткен қаланы қалай осылайша тастап кетемін деген өзімдік осындай патриоттық рухты, осы туған жерге деген сүйіспеншілігім мені кейде осы ойымнан айнып тастайтын кездерде болады. Бірақ енді өкінішке орай бізде енді спорттық журналистикасы қалыптаспағандықтан өкінішке орай мен енді Астанаға қарай жол тартуыма себеп бар. Иә, енді Тараз дегенде қазірде жақсылап өзіміз көркейіп келе жатыр. Қазірде бізде бұрындары осылай елдің айтушы еді, осы жалпы қыдыратын жерлер аз деп, қазірде енді март сауда үйі ашылды. Онымен қоса жазда еліміздің тұрғындары бой сергітіп алу үшін өзіміздің орталық көшелерде орналасқан Зербұлақ аквапаркіне барып көңілдерін көтерсе де болады. Одан тағысы басқа да біздің өзіндік керемет жерлерімізде жанданған болады. Оның бірінде Тектұрмас этнотарихи кешенінде өзіміздің жалпы фонтандар орнатылып, субұрқақтар орнатылып, керемет бір күйге енгенде көрген болатын. Сондықтан да біздің Таразымыз үнемі көркейе берер, жандана береді. Осындай жалпы жалынды азаматтары мен халқы барда біздің Таразымыздың осылай алға жылжи беретіні анық. Одан тағысы енді бізде Таразда көптеген басқа да нысандарды осы республика күніне орай Шалғай аудандардың нысандарына да беру жоспарланып берілді. Оның тағысы айта кететін болсақ, біздің Жамбыл телеарнасының жаңалықтарында Қаратау және де басқа да тоғыз тарау ауылында осындай республика күніне орай жалпы керемет бір алаң, спорттық алаңшалар берілген болатын. Мысалы айта кететін болсақ, жалпы Аса ауданындағы Ғани Мұратбаев атындағы көшенің тұрғындары бұрындары өз балаларын спорттық секцияларға беру үшін осы теміржол торабынан өткізіп жүрген екен. Әрине кішкентай балалар болғандықтан қауіпті, пойыз жолдың астына түсіп те кетуі мүмкін. Осыны ойлаған енді біздің әкімшілік, облыс әкімшілігі жалпы республика күніне орай Ғани Мұратбаев көшесінің тұрғындарына керемет алаңша ашып, өзіндік турнирлер де ұйымдастырып, халықтың осындай беделін артқан болатын. Одан тағысы енді айта кететін болса, енді бағана тоғыстар ауылында дедік, содан енді бүкіл талант та талап та ауылдан шығады демек. Сонда бізде
Osu Тараз 24 арнасында Болар бала боғынан демекші кішкентай балақайымыз осы алаңшаның ашылуына орай өзіндік тілектерінде, ниеттерінде білдіріп, болашақ Қазақстан футболының Қазақстан футболын дамытатын ер азаматтарының бірі боламын деп жүрек жарды тілектерін айтып, көрермен қауымды осындай пікір оқырмандарды сүйсіндірген болатын. Оны бізде Aladop Telegram, Aladop Instagram arnası da 60 000 okurmanı var. Aladop Instagram arnası da olar bala boğunan deyip sol kışkenday büldürşünümüzde şakalağımızın tilegi orındalsın degen niyetpen kalın okurmanıza kürsetu üçün osunday pikirin jekeşe bölüp alıp osunday Instagram jelisine jariyalağan bolatınız. Kazakta kazak kötermese bizde gelip jalpı orıs kötermek, Kıtay kötermek baska yeldin azamattarına biz üçün bärbir. Sonuçtan da biz bir-birimizde koldağımız gerek, ağıldağı azamattarımızın osunday memleket bolıp, nığayıda atkarıp jatkan isterine, ilkimdi isterine erkaşanda jol aşuımız gerek. Ya, bizde tağı da Respublika künne oray keremet şaralar ötedi. Onun tağısı bizde kayrımdılık akciyaları, osunday jağday tömen azamattarga Respublika künde koldağı kürsetedi. Produktovi nabor deyimiz, baskıda osunday koldağılar kürsetilip, jastar arasında da flashmoblar ұйымдастырылып, осы біздің республика күні лайықты деңгейде аталып өтіледі деген ойдамыз. Я, одан тақсы енді республика күні деп отырық қой, енді Оралда белсенді блогерлер, белсенді азаматтар, қала тұрғындары мен қаладан сырттан келген қонақтарға Қазақстан шоколад, Рахат фабрикасының Қазақстан шоколады мен өзіміздің ұлттық рәміземіз туымызды таратып өздерінің көңілдерін көтеріп жүр екен. Енді көпшілігінде керемет эмоциялар қалыптасып жатыр. Әсіресе шетелдің азаматтары арасында біздің қазақстандық шоколад өте кең сұранысқа ие, өте тәтті, тіпті бір жүрекке де ешқандай да бір ауыр салмайтын өнімдердің бірі. Сол шоколадты алған шетелдің азаматтары әрине қуанышында шек жоқ. Сол видеодан көріп әрине реакцияларына әрине қазақстандық азаматтар өзіндік жақсы пікірлерінде ниеттерін білдірген болатын. Одан тіпті Оралдағы жүрген кейбір шетелдік азаматтар қазақша осы республика күніне орай құттықтауларын арнап біздің еліміздің арқырай қарыстап дамуына өзіндік себептерін қосуға ниеттес екендерін айтып жатқан екен. Бүгінгі күннің тақырыбын Рауан бағдарламасы елдік пен теңдіктің мерекесі деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар, болмаса біздің төменгі титрда тұрған WhatsApp нөміріне өз пікірлеріңізді жолдасаңыздар болады. Ешқандай пікір елеусіз қалмайды. Иә, белсенді жастарымыз осы республика күніне орай бірнеше челленджерді қабыл алған болатын. Соның бірі осы біздің Қазақстан телеарнасынан атынан челлендж жарияланды. Сонда Republic Day челленджі осындай хэштегімен белгіленген осындай челленджге жалпы дарынды жастарымыз қатыса алады. Олар өздерінің жеткен жетістіктерін тікелей эфирде немесе видео арқылы жариялап, Republic Day хэштегін тіркеу арқылы бүкіл Қазақстанға өзінің жеткен жетістіктерін айтып, өзінің есімін танымал қылуға болады. Иә, қазіргі кезде біздің Тараздың жақын Тараз жағынан да, оңтүстік жағынан, солтүстік, батыс дейміз, шығыс дейміз, орталық дейміз, барлық Қазақстан жерінен осылай белсенді жастарымыз Republic Day челленджін қабыл алып жатқанда бар екен. Иә, бағана одан тақсы 1000 ту ілінеді деп едім ғой. Жалпы Қазақстан бойынша бүкіл мемлекеттік мекемелердің үстінде осы республика күніне орай 5000-ға жуық ту бой көтереді деген осындай ақпараттар да бар екен. Әрине, біз бұл мереке біздің тәуелсіздігімізбен тең мереке деп айтуға болады. Оны да дүркіретіп осындай біздің рухты халқымыздың рухты туымен атап өткеніміз жөн деген өзімнің пікірлерімде бар. Иә, одан тақсы енді айта берер мәліметтерім бүгінде көп. Оның бірі біздегі Қазақстанда бір жыл бұрын ғана ашылған Малайзиядағы қазақ диаспорасы жиналып, осы біздің республика күнін тойлап өткен екен. Онда біздің қазақтың ғұламалары Абай Құнанбаев, Мұхтар Әуезов, басқа да өзінің Мағжан Жұмабаев секілді ғұламаларымыздың өлең шумақтары оқылып, жатқа айтылып, әңгімелері арасында талқыланған екен. Одан тақсы біздің Димаш Құдайбергеннің Golden Hits атты альбомдарының бірінен айтылған өзінің қазақи әндерді шетелден келген малайзиялық азаматтар жалпы айтып, өзіндік осындай мерекелік шарана ән мән берген екен. Иә, біздегі Малайзия мен Қазақстан арасындағы сауда саттық байланысы өте нығайып келеді. Қазіргі соңғы кезде
осы шетелдегі Малайзиядағы Куала-Лумпур қаласында ашылған осы не дейміз елшіліктің пайдасы осыған да әкеліп отыр. Енді сол жақтағы азаматтарымыз жыл сайын осылай республика дейміз, Наурыз дейміз, басқа да өзіміздің ұлттық қаймағы бітпес мейрамдарымызды тамашалаймыз деген өздерінің пікірлері де қалыптасқан екен. Одан тағысы бізде Бельгиядағы Брюссель елшілігі, басқа да Еуропаның белді Копенгагендегі елшіліктегі қазақтарымызда республика күнін ерекше атап өткен екен. Я қадірменді көрермендер, бағана ғана біз енді қазіргі кезде суық дейміз, суық күн қалыптасып жатыр, сондықтан да бастарыңызды жылы ұстап жүріңіздер, құлақтарыңыз ауырып қалмас үшін кейбір кеңестерімді менің әріптесім Сымбат осы сіздерге құлақ жайлы керемет қызықты деректерін айтпақ. Құлақ ауруынан сақтаныңыз. Құлақ ауруы жас пен мезгіл таңдамайды. Негізі аурудың пайда болуына бас жарақаттары, дәрі-дәрмектің жанама әсері, шудың ықпалы, күйзеліске ұшырау, құлақта бөгде заттардың тұрып қалуы, дұрыс өмір салтын ұстанбау себептері жатады. Бүгінде жасөспірімдер арасында есту мүшесінің ауруымен дәрігер көмегіне жүгінетіндер саны көп көрінеді. Бұған себеп күнделікті құлаққапты пайдалану. Мамандардың айтуынша, құлаққапты ұзақ уақыт киген адам байқампаздық қабілетінен айырылады және ашушаң, күйгелек болады. Құлақтың есту қабілеті төмендеп, бас ауруына шалдығады. Сонымен қатар, жастардың басым бөлігі суық ауа райында бас киімсіз жүруі де аурудың өршуін тудырады. Лор мамандары құлақтың тыныс алу мүшесімен тікелей байланыста екенін айтады. Себебі мұрын қуысында пайда болған аурулар есту қызметінің де дұрыс жұмыс жасамауына зиянын тигізеді. Тыныс алу жолдарын емдеу арқылы құлақтың да қызметін жақсартатын көрінеді. Бас және мойын жарақатын алған уақытта да құлақ ауырып шуыл пайда болады. Ағзада болмаса дене мүшесінде пайда болған қандай да бір дерт жүйке жүйеге әсер етіп еңбек қабілетін төмендетеді. Сондықтан денсаулығыңызға құлықсыз қарамаңыз. Ауру айтып келмейді демекші, денсаулығыңызда қандай да бір өзгерісті байқасаңыз, бірден мамандардан кеңес алуға асығыңыз. Бұл ауруды ерте анықтап, ағзада басқа да дерттің пайда болуының алдын алады. Я қадірменді көрермендер, әріптесім Сымбатқа осындай тамды деректер үшін рахмет. Рауан бағдарламасы бүгінгі күннің тақырыбын елдік пен теңдіктің мерекесі деп алды. Аталған тақырып бойынша ойды енді бізден кейінгі эфирден кейін постасында пікірлеріңізді білдіріп жатасыздар. Егемендігіміз елеулі, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, ел аман жұрт тыныш болсын. Әрқашанда біздің Рауан бағдарламасын көретін көрермендер әрқашанда көп болсын деген тілекпен біз сіздермен келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар дейміз. Алдыңғы эфирлерімізді тамашалап ойларыңызды білдіре отырыңыздар.